Амансыздар ма? Тікелей эфирде Қазақстанның аптасы. Мен Жайна Асланбек. Бүгін мынадай материалдар бар. Жылда жиналыс ашады, мектеп болады. Ойбай, сендерге қарқ қыламыз. Жылда сол, жылда. Сол тартас, сол тартас, сол күйінше қалады. Екінші сынып баласы, мысалы, қараңғы түскенде шығамыз. Өте қиын. 15 парта қоятын жерге 22 парта қойып отырмыз. Және парта мен қатар мен қатардың арасы 60 сантиметр болу керек, біз оны 40-қа жақындаттық. Сығылысқан парталарда тығылысқан балалар. Ал саман мектептерде сандық технологиялар бола ма? Кірпіштердің барлығын тұрғындар бұзып алып, құрылысқа пайдаланған. Оның қаншалықты зиянды екенін ескеріп жатқан ешкім жоқ. Отходтардың ішінде енді тяжелый металлы дейді ғой, свинец, кадмий, ртуть, мышьяк, осындай химикаттар толып жатыр. Бұл химикаттар енді мынау су болсын, өзен қасында ағып жатыр, илек, так, жердің астында жатқан суды бәрін енді бүлдіріп жатыр. Химия зауыты қираса да, үйіндіні жинап, залалды зарарсыздандыра алмай отыру. Алғадан алға деген арнайы репортаж. Президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли бүгін Фейсбуктегі парақшасында мынадай ақпаратпен бөлісті. Жақында ғана президент Қасым Жомарт Кемелұлының көкжайлау жобасын жүзеге асыруға тыйым салу жөнінде шешім шығарғаны мәлім. Бұл шешім Біріккен ұлттар ұйымы тарапынан да қолдау тапты. Мемлекет басшысының атына Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының орынбасары, ұйымның Еуропалық экономикалық комиссиясының атқарушы хатшысы Ольга Алгаерованың хаты келіп түсті. Ол көкжайлау шатқалындағы Таушаңғы курортының құрылысына қатысты шығарылған шешімге қолдау білдіретінін жеткізген. Сіздің барлық шешімдерді қабылдау кезінде халықтың ой-пікірін ескеріп, қоғамдық тыңдаулар жүргізу керек және қабылданатын іс-шаралардың мән-маңызын азаматтарға жан-жақты түсіндіру қажет деген сөзіңіз маған ерекше әсер етті деп жазған Ольга Алгаерова. Мемлекет басшысының шешімі әлем қауымдастығы тарапынан қоғамның алаңдаушылығын ескеріп жасалған тиімді ұйғарым ретінде ғана емес, еліміздің экология саласындағы халықаралық міндеттемелерді, соның ішінде Орхус конвенциясының қағидаттарын берік ұстануы ретінде қабылданғаны өте маңызды. Экология Қазақстан-Ресей қатынастарының күн тәртібіндегі негізгі салалардың бірі. Қоршаған орта мәселелері шекара талғамайды. Өңір аралық ынтымақтастық жөніндегі келесі форумды 2020 жылы Көкшетауда өткізіп, жиынды экология және жасыл өсім мәселелеріне арнауды ұсындым деп жаз президенттің өзі Твиттердегі парақшасында. Омбыда өткен Қазақстан мен Ресейдің дәстүрлі өңір аралық ынтымақтастық форумына Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев қазақ басшысы ретінде алғаш рет қатысты. Президент шекара маңы ынтымақтастығының бағдарламасын әзірлеуді ұсынды. Шекара айналасындағы өңірлердің инфрақұрылымдық әлеуетін нығайтуға мүмкіндік беретін. Қолданыстағы инфрақұрылым заманауи талаптарға сай келмейді. Құрылған трансұлттық дәліздерді, оның ішінде бір белдеу бір жол және солтүстік оңтүстік жобаларын ескере отырып, шекаралық өткізу бекеттерін жаңғырту керек. Оларды кеңейтіп, қосымша бірнешеуін ашу қажет деді Қасым Жомарт Тоқаев. Маңызды деп түйген президент көтерген тағы бір мәселе өз өндірушілерін шығынға батыратын бәсекеге бармай, Қазақстан мен Ресей бидай экспортындағы іс-қимылы үйлесімді болуы керек дегені. Қазақстан мен Ресей бидайды ірі көлемде экспорттайтын елдердің ондығына кіреді. Сондықтан бәсекеміз, бірақ бұл бәсекелестік екі мемлекеттің де өндірушілеріне зиян. Жалпы омбы дегенде тарихтың кермек татыған парақтары бар. 1742 жылы Сенат шекаралық өңірдегі бекіністерді қорғау жайында жарлық шығарды. Сөйтіп қазақ даласын әскери бекіністер шебімен біртіндеп қамту патша үкіметінің отарлауына кең мүмкіндіктер ашты. Әскери бекіністер шебінің бойына орыс халқы қоныстандырылып, орыс қазақ стансалары пайда болды. Мәселен, Ертіс шебі 18 ғасырдың 50-ші жылдарында ұзындығы 930 шақырым Ертіс шебін салу аяқталды. Ұзындығы омбыдан оңтүстік шығысқа қарай Ертісті жағалай Қытаймен шекарадағы Урусск селосына дейін жалғасып жатты. 1684 верст қашықтықты қамтыды. Бірақ тарих дөңгелегін кері айналдырған кім бар? Көрші мемлекетті таңдау құқығы да ешкімге берілмеген. Демек, берілген ойын ережесімен ойнауға тура келеді. Омбыға барып қайтқан Ербол Мәндібектің материалы.
Омбының бізге жаттығы жоқ. Мұндағы жұрттың көпшілігі әлде болса өзіміздің қарагөз бауырлар. Қай жағынан алып қарасаң да алыс емес жақын. Керекуден келуге ешқандай кедергі жоқ. Немесе Қызылжардан қамшы салсаң, санаулы уақытта дәл осы омбыдан бірақ шығасың. Тарихтың айшықты таңбаларын көшелерден, көшедегі көне ғимараттардан көресің. Оның барлығы өткен күннің белгісі. Ең бастысы бүгінде Омбы облысы Қазақтың Ресеймен арадағы сауда-саттығын жаңғыртуға сеп болуда. Тарих демекші, өзінің өміршеңдігін дәлелдеген өңіраралық ынтымақтастық форумы ең алғаш рет 2003 жылы дәл осы омбыдан басталыпты. Араға 16 жыл салып қазақ делегациясы қайта келді. Сонымен осы аралықта не өзгерді? Қандай нәтиже бар? Әңгіменің әрісін осы сарында жалғаймыз. Осыдан 15-20 жыл бұрын шекаралас облыстар өз қазанында қайнады. Әкім қараларда нарықтың мүмкіндігіне мән бермеген. Қазақстан-Ресей форумы ең әуелі өңірлердің өміріне қан жүгіртті. Бүгінде біздің әкімдер шекара маңындағы губернаторлармен туған құдасындай сыйласа бастаған. Біздің облыстардың жартысына жуығы Ресеймен шекаралас отыр. Соңғы 15 жылда әрбір өңір өзінше бағдарлама бекітіп, көршілермен сыйласуға тырысуда. Мәселен, жуырда ғана Қостанайда Челябі облысының күндері өтті. Архимед Мұхамбетов пен Алексей Текслер екі облыс арасындағы сауда-саттықты, соның ішінде тауар өндірушілерді қолдауға келісті. Биыл 9 айдың ішінде жалпы құны 820 миллион долларға өзара сауда жасасқан. Бұған дейін бір-біріне темір-терсек пен азық-түлік жөнелтсе, енді міне туристер ағымын да арттыруға құлшынып отыр. Біздің облыста демалыс орындары жетерлік. Челябіден келетін демалушыларды қабылдауға кез келген уақытта дайынбыз. Соңғы жылдары көрші облыстан мыңдаған адам демалуға келе бастады. Біз өз тарапымыздан туристер үшін қолайлы жағдай жасаймыз. Бұл облысымыздың экономикасына жақсы қарқын береді. Біз көрші болғандықтан экономикамыздың құрылымы өте ұқсас. Тауар өндіретін бизнес субъектілеріміздің саны жетерлік. Енді соларды қолдауымыз керек. Тауар өткізудегі кедергілерді жойып, достығымызды нығайтуға тырысамыз. Былтыр 15-ші Қазақстан-Ресей форумы солтүстік Қазақстанда туризм тақырыбында өткені белгілі. Нәтижесі жоқ емес, бар. Теріскейдегі Шалқар, Имантау демалыс орындарына Орынбордан, Омбыдан, тіпті Астраханнан туристер демалуға келе бастаған. Тағы бір пайдасы, петропавлдық тауар өндірушілер омбының нарығына емін-еркін өтуде, тіпті Қазақстан тауарларын сататын дүкен ашуда. Омск қаласында білесіздер, магазин ашқан болатынбыз. Оның қазір саны 9-ға дейін жетті. Осы магазиндер арқылы біз 200-ден аса әртүрлі азық-түлік тауарларын сатып отырмыз. Оған тек қана өзіміздің осы облысымызда өндіретін кәсіпорындардың тауарлары ғана қамтамасыз етіледі. Ресейдегі дүкен сөрелерінде қазақстандық тауарлар бар, бірақ аса қатты көп емес. Сауда үйінің әкімшісі Карина Юрченконың айтуынша, бұл дүкенде қазақстандық тауарлардың үлесі 3-4% ғана құрайды. Тұтынушылар қазақстандық тауарларды жиі сұрайтын болды. Бізде оның санаулы түрі ғана бар. Алдағы уақытта дүкенімізге қазақтар шығарған өнімдер көп келеді деп сенеміз. Заңнамалық ретінде барлық тиісті шешімдер бар. Бірақ өңірлердің басшылары қолдан шыққан кедергілерді туындырып отыр. Мысалы, біздің сауда сеттер, супермаркеттер біздің тауарға тек 2-3% ғана олқыларын беріп отыр. Қазақстан мен Ресейдің тауар айналымы тәуелсіздік жылдарынан бері қарай санағанда 3 есеге өсіпті. Бастапқыда 4-5 миллиард доллар болса, бүгінде 20 миллиард долларға жете қабыл. Биылғы жылдың 8 айындағы көрсеткіш назарларыңызда. Алайда мәселенің барлығы импорт пен экспорттың айырмашылығында. Қазақстан нарығында Ресейдің тауары көп, ал біздің көршіге шығаратын дүниеміз аздау. Оның өзі сол баяғы шикізат санатында. Негізінен мыс пен мырыш, алтын мен күміс, шикі мұнай, темір-терсек жібереміз. Ресей болса, өзінде бардың барлығын бізге қарай өткізіп үлгеруде. Көлікті, оған керек бензинді, тіпті дөңгелегіне дейін емін-еркін жіберіп отыр. Азық-түлігінің саны айтпаса да түсінікті. Екі елде де инвестиция тарту және экспортқа ықпал ету үшін құрылған арнайы даму институттары жеткілікті. Бұл институттар тауарларды жеткізу үшін перспективалы нарықтар мен өңірлеріміздің инвестициялық және инфрақұрылымдық мүмкіндіктерін сараптап, ол жайында бизнесті ақпараттандырып, елдеріміздің шекаралас өңірлерінің нарықтарын зерттеу жөніндегі бірлескен бағдарламаны әзірлеп, іске асыра алады.
Бұл жұмысты тұрақты әрі жүйелі жүргізу керек деп есептеймін. Қасым Жомарт Тоқаев пленарлық отырыста Ресей тарапына ойланарлық, ой саларлық ұсыныстар айтты. Нарығы ортақ, тәртібі тең, әділдік алаңында бірлесіп толағай табысқа кенелуге шақырды. Атап айтқанда, кәсіпорындардың күшін біріктіріп, үшінші елдердің нарығын бағындыруды ұсынды. Мұндай тәжірибе бізде бар. Қытаймен арадағы қорғас бекеті сәтті жұмыс істеп тұр. Дәл осындай жобаның баламасын Өзбекстанмен арада іске қосу әзірленуде. Мұндай бастама экономикамыздың дамуына жаңаша серпін беріп, көлік транзиттік әлеуетімізді арттыруға күш береді. Сонымен қатар мемлекет басшысы екі ел арасында тағы да қосымша өткізу бекеттерін ашып, қолданыстағыларды жаңғырту керектігін айтты. Необходимо также расширять и развивать инфраструктурные. Шекара маңы аймақтарының инфрақұрылымдық әлеуетін кеңейту және дамыту қажет. Қолданыстағы инфрақұрылым заманауи талаптарға сай келмейді. Сондықтан алдымызда ауқымды жұмыс бар. Құрылған трансұлттық дәліздерді, соның ішінде бір белдеу, бір жол және солтүстік, оңтүстік мегажобаларын ескере отырып, шекаралық өткізу бекеттерін жаңғырту керек. Қазақстан мен Ресей шикізаттық емес саланы дамытуға мүдделі, әсіресе ауыл шаруашылығына айрықша көңіл бөлуде. Екі жақтың да шығаратын өнімі аз емес, бірақ тауар тасымалдауы да 100% кедергі жоқ деп айта алмаймыз, деді сарапшылар. Өңірлік деңгейде бюрократиялық мәселелер бар, тіпті орынсыз тексерулер орын алып жататыны мәлім. Бұл мәселені Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев форум барысында назардан тыс қалдырмады. Ауыл шаруашылығы кез келген экономиканың аса маңызды секторларының бір екені жасырын емес. Бақылаушы органдардың осы салаға ерекше назар аударуы түсінікті және тиімді. Бірақ бақылаушылар шектен шықпауы тиіс. Сондықтан әкімшілік кедергілерді болдырмау, туындайтын мәселелерді шешуде жеделдікті қамтамасыз ету үшін тиісті министрліктер мен ведомстволар арасында толыққанды күнделікті байланыс қажет. Ресей президенті Владимир Путин әріптесі Қасым Жомарт Тоқаевтың барлық ұсынысын орынды екенін және уақыт талабына сай туындап отырғанын жеткізді. Екі ел арасындағы экономикалық байланысты нығайту тақырыбын талқылауға қашанда дайын екенін айтты. Осы ретте ол Қазақстан мен Ресейдің туристік әлеуетіне мән берді, яғни туризм саласында бірлескен жобаларды жүзеге асыруға шақырды. Ресей тарапы шекаралас өңірлерде өндірістік кооперациялар құруға, бірлескен кәсіпорындар ашуға ынталы. Бұл тұрғыда жақсы жобаларымыз бар. Мысалы, Орынбордағы мұнай өңдеу зауыты қарашығанақ кен орнынан шығатын шикізатпен жұмыс істейді. Бұдан бөлек бірлескен туристік бағдарламалар әзірлеу маңызды деп есептеймін. Қоршаған ортаны қорғау бойынша да ынтымақтастықты арттыру маңызды. Бүгін Қасым Жомарт Кемелұлымен болған шағын құрамдағы кездесуде бұл мәселе талқыланды және мен онымен толық келісемін. Осы форумды нәтижелі өткізуге үлес қосқан қазақстандық делегацияға және ресейлік әріптестеріме алғыс айтамын. 16-шы Қазақстан-Ресей өңіраралық форумының нәтижелеріне тоқталсақ, президенттердің қатысуымен болған жиыннан соң 8 маңызды құжатқа қол қойылды. Атап айтқанда, 5 министрлік пен 3 облыс әлеуметтік-экономикалық салада байланысты нығайтуға келісті. Сөзбен емес, нақты іспен. Бұдан бөлек, жалпы құны 40 миллион долларды құрайтын коммерциялық келісімдер жасалды. Қазақ тарапы Ресей нарығын біледі, түсінеді, сұранысын орындауға дайын. Ең басты келісім нарықтың кедергілерін жоюға қос тарап бірдей ынта білдірді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев ендігі форумды 2020 жылы Ақмола облысының Көкшетау қаласында экология тақырыбында өткізуді ұсынды. Мемлекет басшысының бұл ұсынысы бірауыздан мақұлданып, 17-ші өңіраралық Қазақстан-Ресей ынтымақтастық форумы Көкшетау қаласында өтетін болып шешілді. Ербол Мәндібек, Айдынбек Нұрғалиев, Данияр Смайлов, Апта. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев аптада ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің бірнеше мүшесімен кездесті. Мысалы, Қазақстан барысы даму қоры қамқоршылар кеңесінің төрағасы Арман Шораев президентке ішкі және сыртқы туризм саласындағы кейбір қордаланған проблемаларды шешу жолдарын, қазақ күресін халықаралық аренада ұлттық бренд ретінде қалыптастыру жайындағы көзқарасын жеткізді деген Ақорда сайтында. Арман Шораевтың өзі Фейсбуктегі парағында жазба қалдырды, үзінді. Не айтайын, қол алысуы мығым. Мен күш қайраты мол адамды көрдім. Ақыл, юмор, ал ең бастысы саяси ерік жігердің адамы. Президент реформалар мен өзгерістерді қалайды, солай істеуге ынтасы бар. Саяси партияларды тіркеуде қажетті сандық меже айтарлықтай азаяды. 130-174 баптар қылмыстық сипатынан айырылуы мүмкін. Ал бұл бақ қызметін жеңілдетуге әжептәуір септеседі. Мен үшін принципті бір мәселе, Абылай ханға мемориалды кешен тұрғызу идеясын қолдады. Сонымен бірге біз Арман Шораевтан комментарий сұрадық. Былай деді. Соңғы бір 5-6 жылдар
бойы осы ішкі туризммен айналысып келе жатырмын. Көп шешілмеген мәселелеріміз бар. Мен баяғыдан айтып келе жатырмын, туризм деген ол біздің жаңа мұнайымыз деп. Жер асты байлық бітсе, туризм керісінше дами береді. Көп елдер тек қана осы туризмнің арқасында күн көріп келе жатырмын. Даже мынау бұрынғы постсоветтік үкіметтерде Грузияны алсақ деген сияқты, мынау Прибалтика елдерінен. Сондықтан мен ойлаймын, Өзбекстан бауырларымыз да мысалға бізден құрт озып келе жатыр. Сондықтан көштен қалуға болмайды, өзгерістер керек. Ол кісі түсініп отырып, жуырда, жуық арада бір үлкен жиын өткізетін болды осы туризмға байланысты. Ал саясаттанушы Айдос Сарыммен кездесуде Қазақстандағы гуманитарлық ғылымның даму перспективалары, еліміздің қоғамдық саяси өміріне оның әсері, рухани жаңғыру бағдарламасының жүзеге асырылуы мен идеологиялық саясат сияқты мәселелер қозғалған. Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің алғашқы отырысынан кейін кеңес мүшелері тарапынан айтылған ұсыныстар президент әкімшілігі мен үкіметте өткен жиындарда талқыланып, пысықтау жұмыстары жүргізілгенін атап өтті деп жалғастырады Ақорда сайты. Нақты нәтижелерге қол жеткіздік. Жуық арада кейбір заңнамаларға енгізілетін өзгерістерді пысықтау керек. Содан кейін ұлттық кеңестің екінші отырысы шақырылады деген президент. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті Назарбаев Түркістанға барғанда былай деген. Алдағы жылы Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстан басшыларын саммитке шақыруды жоспарлап отырмыз. Егер олар қатысуды растаса, біз оны Түркістанда өткізуіміз мүмкін. Мағжан ақын Тұранның тағдыры бар толқымалы басынан көп тамаша күндер өткен деп жырлады. Біздің уақытта Түркістан дегенде қаланы ғана айтамыз ғой. Түркістанның қазіргі тынысы туралы Асима Нұрбайқызының материалы. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың былтыр жаздағы жарлығы негізінде Түркістан облыс орталығы мәртебесін иеленгені мәлім. Осыдан кейін шежірелі шаһарда жаңа тарих басталды. Көне қала алып құрылыс алаңына айналды. Түркістан экономикалық әлеуметтік жағынан мәдени рухани тұрғысынан дамуға бет алды. Қазір киелі мекенде 30-ға жуық нысанның құрылысы жүріп жатыр. Бір қатар аяқталуға жақын. Елбасы назарына ірі жобалар таныстырылды. Бастысы ежелгі тарихи қалпын бұзып алмай заманауи келбетпен үйлесуге басымдық беріліпті. Көне шаһардың туристік әлеуетін жақсарту қажет. Өйткені осыған дейін туристерге қолайлы жағдай тиісті деңгейде көрсетілмей келді. Ал қазір 3 сағатқа келіп кететін мейманды 3-4 тәулікке дейін аялдату шаралары қолға алынуда. Цифрлық технологияға негізделген ақылды қала ұғымында дамып жатыр. Орталық Азияның ең көне қаласында тарихи археологиялық қазбалар көп. Соның бәрі бас жоспарда ескерілген. Алғашқы қалалық қоныстардың бірі Күлтөбе қалашығы қайта қалпына келтірілуде. Қаланың алдағы даму әлеуеті өте жоғары. Күлтөбе қалашығы ол осы біз тәуелсіздік алғанға дейін ескерусіз қалған төбе. Яғни онда үйінді жатқан осы біздің еліміздің өзінің тәуелсіздігін алып, өзінің тарихын зерттеуге мүмкіндік алып, өзі қаржы бөліп жатқаннан кейін онда қазба жұмыстары жүргізілді. Көне шаһардың жаңа тынысы ашылғанына жергілікті халық әрине дән риза. Біз енді күні көріп тұрмыз ғой. Бүгіннен ертеңге басқа бір өзгеріс болып тұр. Әр күнде өзгеріс болады. Мынандай алаңқайлар, адам жүретін, тек қана адам жүретін арбаттар. Қандай керемет. Бұрын балаларымды көшеге ойнауға жалғыз жібермей қорқатынбыз. Қазір енді жарық қойылды. Өзімізде жұмыстан қайтуға уже қорқпаймыз. Көшенің барлығында жарық бар. Құрылысшыларға ерекше талап қойылған. Бұл жерде бой түзейтін нысанның бірде-бірі Қожа Ахмет Ясауи кесенесінен биік болмауы тиіс. Меймандар үшін киелі жерде алдымен кесене көзге түсуі қажет. Ал айналасында жүргізілетін құрылыс жұмыстарының барлығы шығыс стилінде болуы міндеттелген. Түркістан қаласының облыстың орталығы жасап, қайтадан жандандырып, елімізге осы киелі орданы қайтару мүмкіншілігі қолымызға тиді. Сондықтан бұл енді бүкіл түрік дүниесінің орталығы екені бәрімізге белгілі. Мына жердегі оңтүстіктегі ағайындар Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан барлығы қуанып жатыр. Құдай берсе олар да атсалысып бізге көмектеседі деп сенемін. Елбасының өңірге сапары келесі күні де жалғасты. Нұрсұлтан Назарбаев қалада құрылысы аяқталған бір қатар нысанды аралады. Жалпы Түркістанды дамытудың алғашқы кезеңінде 175 нысан салынуы тиіс. Оның 70% биыл іске қосылмақ. Бұл неке сарай, Түркістан қаласында бұрын соңды болмаған ғимарат. Осыған дейін отбасын құрғандар әділет басқармасының бөлмесінде некелерін қиып келген. Енді жас жұбайларға арнап сәулеті мен келбеті келіскен ғимарат арнайы ашылды. Түркістанның құрылысына қалай көңілдерін толып жатыр ма? Өте. Жұмыста болады, бәрі де болады. Әдемі қала болайын деп тұр.
қасиетті шаһар дамытуға барлық өңірлер мен ұлттық компаниялар және бизнес өкілдері атсалысуда. Айталық, Батыс Қазақстан киелі мекенге музыкалық мектептің ғимаратын тарту етті. Қандай мектеп әдемі? Жақсы болды. Осы жерде оқып, білім аласыңдар, музыкант боласыңдар. Кезіндегі осы Абылай хан бабаларымыздың, Қазыбек би бабаларымыздың дәуірінен кейін Түркістан қаласының дамуына бір үлкен мағыналы көңіл бөлінбеген. Енді осы біздің халықаралық танылған бренд ретінде Түркістан қаласы бүгінгі таңда жаңа түлеп келеді. Ел тарихындағы екінші медиа орталық Түркістанда бой көтер. Ақпарат таратуға тиімді медиа ресурстың бәрі жасалған. Ғимараттың қасбеті күн жылуын 70%-ға дейін өткізбейді. Ал шыны материалдары энергияны үнемдеуге негізделген. Яғни қыс мезгілінде ғимараттың ішінде жылу сақталады, жазда қоңыр салқын. Әкімшілік іскерлік орталықтың аумағында Түркістан облысы әкімдігі де орналасқан. Сонымен қатар Ұлы Жібек жолы бойында көне шаһарда биыл заманауи әуежайдың құрылысы басталды. Өңірдегі күрделі проблема су мәселесі де түбегейлі шешілмек. Еліміз, Қазақстанымыз тағы да бір үлкен шаһарға бай еді деген сөз. Мен көріп шығып, риза болдым, бір жылдың ішінде көп жұмыс жасалған. Ендігі жылы мен мына көрші елдердің басшыларын Өзбекстанның, Қырғызстан, Түркменстан, Тәжікстанды жерге шақырайық деп отырмыз өзіміздің саммитке. Жалпы биыл Түркістанға миллионнан астам турист келген. Бұл былтырмен салыстырғанда екі есе көп. Ауқымды істердің жемісі бастапқы кезеңнің өзінде осылайша нәтиже бере бастады. Ал елбасы тапсырмасы бойынша Түркістан облыстық емес, халықаралық деңгейдегі қалаға айналуы тиіс. Тарихтың терең қатпарында қалып қойған көне қала дамудың жаңа дәуірін аяқ басты. Шежірелі шаһардың қай жағына қарасаңыз да, алып қырандар, қарқынды құрылыс. Бұл қазірдің өзінде Түркістан түркі әлемінің рухани мәдени астанасына айналып келе жатқанын аңғартса керек. Асима Нұрбайқызы, Жасұлан Жақсай, Қуаныш Ғалымұлы, Президент телерадио кешенінің көмегімен апта. Президент Қасым Жомарт Тоқаев Нұр-Сұлтандағы нөмір 23-ші орта мектепке барған етін, мектептің түйткілді мәселелерін білетінін, аталған ауданда қысқа мерзім ішінде жаңа мектеп салу жөнінде тапсырма бергенін атап өтті. Астананың өзінде 3 ауысымда 8 мектеп бар. Мысалы, нөмір 85-ші мектепте 1200 баланың орнына 3200 бала оқиды. Ал еліміз бойынша былтырғы оқу жылында 3 ауысымды 128 мектеп болған. 800 мектепті күрделі жөндеу керек. Білікті мамандардың айтуынша, мұғалім назарында 12-18 баланы ғана ұстай алады екен. Ал назарға ілікпеген, партаға шынтағы сыйып кең отыра алмай, тар дәлізде еркін жүре алмай, қақтығысып соқтығысқан балалардың зейіні неге ауады? Алақ жұлақ, алақ жұлақ. Сонымен сығылысқан парталар, тығылысқан балалар, немесе саман мектептерде сандық технологиялар бола ма деген тәрізді түрлі атау қойып, айтатын дүние көп, оған уақыт жеткіз алмай жасайтын материал. Кезекті материал. Ақерке Бекташ жалғастырады. Ойланбай жасалған нәрсе сияқты болып көрінеді. Ол қай уақытта болады? Оғанша дейін оны бітіреді шығар ма балдар? Ол болғанша да. Тем более қазір баланы сыйғыз алмай отыр. Үлкен ұлдарым 4 оқитын, қазір олар уже студент, бірақ содан бері 3 ауысымдық проблема шешілмей отыр. Жылда жиналыс ашады, мектеп болады. Ойбай, сендерге қарқ қыламыз. Жылда сол жылда. Сол тартас, сол тартас, сол күйінше қалады. Ата-аналардың ашынып айтатынындай бар. Үш ауысымды мектептер проблемасын біз әлі көтеріп жүрміз. Мына көріністерге қарасақ әлі талай айтатын сияқтымыз. Самал Жарованың 4 баласы бар. Үлкендері үш ауысымды мектепті бітірді. Кенжесін де амалсыз сол мектепке апармақ болған. Бірақ орын табылмаған соң қазір оны Қосшыдан Астананың оң жағалауындағы мектепке тасы. Оң жағалаудағы мектепке апарамыз, 2 ауысымдық мектеп. Жолға 1 сағат 20 минут кетеді. И машинамен барсақ. Автобуспен одан да көп. Ал Дәмегүл Аманжолованың ұлы мектептен кешкі 8-де бірақ шығады. Қаршадай баласын қасқарайғанда жалғыз жіберуге қорқады. Ұл қыздары бірнеше ауысымда оқиды. Оларды кезекпен тасып, Дәмегүл жұмысқа шықпай отыр. Ал мектептің жалғыз автобусына 1500 бала сыймайды. Тасып жүремін, я мен жұмыс істемеймін. Өйткені біреу қазір қараңғыда шығады, біреу мынандай уақытта шығады. Таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін босамайды мектебіміз. Смен араласқан уақытта біздер мен жерде қырылыс болады. Тоже 2-ші сыныптың баласы мысалы қараңғы түскенде шығамыз. Өте қиын негізінде. Бас қаланың іргесін былай қойғанда Астананың өзінде 3 ауысымды 8 мектеп бар. Қаладағы 1200 балаға арналған нөмірі 85-ші мектеп қазір 3200 баланы сыйғыза алмай отыр. 3 есе көп. Әр сыныпта сығылысып 40 оқушыдан отырады. Сыныпқа парта сыймайды, қосымша сынып ашуға тар мектепте мүмкіндік жоқ. Санпин бойынша тақтамен
партаның арасы 2 метр болу керек. Біз қазір соны кішкене бұзып 1,5 метрға жақындатып отырмыз. Себебі бір сыныпқа 45 бала отыратын парта қоюымыз керек. 15 парта қоятын жерге 22 парта қойып отырмыз. Қатар мен қатардың арасы 60 сантиметр болу керек. Біз оны 40-қа жақындаттық. Себебі қатардың санын көбейттік. Шынын айтқан кезде жаңа тыныс алуының өзі қиын. Ол жерге 5 сабақ қойып отыру өте қиын. Санитарлық не бойынша парта мен ненің тақтаның арақашықтығы сақталған. Қазір таңда біз ондай арақашықтық сақтайтын болсақ, біздің 33 балаға парта сыймайды ол жерге. Нағила Төлегенованың айтуынша, таршылық кесірінен оқушылардың білім деңгейі тым төмендеп кеткен. Сыныптағы қарбаластан бала тақырыпты түсінбейді. Зейіні басқада, назарға ілікпейді, тіпті үй тапсырмасын орындамай келетіндер көбейген. 40 минутта 45 баладан мұғалім де сабақ сұрап үлгермейді. Шаусым деген шешілді деп айта алмаймын. Олмен проблема шешілмеді. Оқушылар айтып жатыр ғой, сабақтың үстінде балалар көп болғандықтан бізден сұрап та үлгірмейді. Күнде дайындалып келеміз. Мұғалім көп дегенде 10 баладан ғана сұрап үлгіреді деп. 43 баланың 10 баланнан сұрау деген ол өте төмен болып есептеледі де. 35 оқушыға өзі 40 минутта үлгіру мүмкін емес. Енді өздеріңіз салыстырып көріңіздер. 25 оқушымен жұмыс жасау қалай, 35 оқушымен жұмыс жасау қалай? Енді ғана қолына қалам алып, енді ғана жазуды үйренуге келген бала. Оның деген әр қайсының қолынан ұстап жазғызып, әр қайсына оқыту керек. Ал 35 баламен ондай мүмкіндік бола бермейді. Бәрі сол бір соғыс кезінде қалқпаған дүниесі қолшы. Бірінің үстінде бірі оқиды, тығыз оқиды, қал мүшкіл, өте мүшкіл деп айтуға болады. Апайлары, шамалары келгенше үйретіп атыр. Алған дүниесін олар дұрыс қала алмайды. Ұзаға болыққан бұл келіншектің ұлы 4 бөлмелі үйшікте оқиды. Үйшіктеп отырғанымыз Алматы облысы Еңбек ауылындағы мына мектеп. Мұнда 80-ден аса оқушы дәл осы 4 бөлмелі мектепте білім алып жатыр. Бөлмеге сыймағаны дәлізде оқып жүр. 83 бала бір ғана компьютерді жабылып пайдаланады. Сандық технология деген сөздер мұндай жерлерде бір түрлі естіледі. Асханалық не жоқ, көріп тұрсыздар. Әжетханаға сыртқа шығамын. Шымкент мектептерінде де бір сыныпта 40 баладан оқып жүр. Кейбірінде одан да көп. Мұнда үйірме қосымша сабақ өткізу ұмыт болғалы қашан. Кабинеттің жетіспеушілігі қиындығы бірінші кезекте оқушылармен қосымша жұмыс жүргізуге, дайындық жұмыстарын жүргізуге қиындықтар тудырады. Статистикаға сүйенсек, елде 125, Шаусында 36 апатты мектеп бар. Ақмола облысында 11, Нұрсұлтанда 8, Шымкентте 19, Ақтөбеде 14, ал Алматы облысында 34 мектеп Шаусында білім береді. Мәселе Атырау облысында да өткір. Олардың проблемасы 2020 жылы ғана шешілмек. Ал елде 800 мектепті күрделі жөндеу қажет. Вице-министрдің айтуынша, тіпті кейбір жауаптылар апатты мектеп барын жасырып келген. Түлкі бұланға салған атқамінерлердің әрекетін министрлік жақында әшкере қылыпты. Өкінішке қарай апатты үш ауысымды мектеп бар екенін жасырып отырған аймақтар да бар. Және біздің мониторингтік топ өңірлерге барып проблемалық басқа да нысандар бар екенін анықтады. Олар осы уақытқа дейін ешқандай есепке алынбаған. Мектеп салуға бөлінген қаражат бұған дейін аймақтарға теңдей берілмей келген. Бибігүл Асылова сондықтан жұмыс тиімсіз болды деп отыр. Министрлік былтырдан бері жан басына шаққандағы қаржыландыруға көшкен. Оны қыркүйекте Алматы мен Шымкентке енгізді. Жаңа жүйеге сәйкес бір оқушының жылдық білім алуына кететін шығынды анықтадық. 1 мен 4-ші сыныптағы әр балаға 185 мың теңге, 5 пен 9-ші сыныпқа 240 мың теңге, ал 10-ші 11-ші сынып оқушысына 280 мың теңге жұмсалмақ. Бюджет қаржысына мектеп тұрғызудан бөлек министрлік мәселені жекеменшік секторды тарту арқылы шешпек. Ежегодно в любом случае государство оно сталкивается с этой проблемой. Мемлекетте бұл проблема шешілмей отыр. Ылғи ұрыс естейміз. Соңғы жылдары біз білім мекемелерін тұрғызуға жеке секторларды тарта бастадық. Жекеменшік мектептердің саны биыл 60%-ға өсті. Қазір 123 жеке мектеп болса, жыл соңына дейін 180-ге жетпек. Береміз деген мектептер тезірек салынса екен, саламыз деген мектептерді тездетіп салса екен деп. Осы біздің сұрайтынымыз. Біздің мектебімізде көп оқушы болған соң, апайлар аз, мен кеш қайтамын. Үй жұмыстарында үлгермей қаламын. Ең бастысы біз айтамыз адами фактор. Балалардың денсаулығы, балалардың қауіпсіздігі. Біздің сөзіміз ісімізден ажырамау керек. Әкімнің болсын, басқаның болсын, баласы 40 баланың ішінде отырып білім сапасы төмен болса, өзі түсінсе, сонда ғана ол жағдай жасайды деп ойлаймын. Баласы үшін шырылдаған ата-ана мен қысылып қымтырылған оқушының сұрайтыны біреу ақ. Сандық технологияны былай қойғанда 21-ші ғасырда саман мектептерде отырып білім алғысы келмейді. Әлі күнге дейін көмірмен жылайтын тар мектепте отырып оқығысы келмейді. Әлі де ісімізден сөзіміз ұзын болып тұр деп болғады. Ғырке Бектас, Жанболат Қобдабай, Замир Убайдаев, Апта.
Талантты жастар қолдаусыз қалмайды. Ақтөбеде алғаш рет дарынды жастарды қолдауға арналған тұңғыш президент елбасы қорының марафоны өтті. Бұл жастардың қатысуымен өтетін көп шараның бірі емес. Алдағы уақытта әр салада табысты еңбек етіп жүрген жас мамандарды барынша қолдаймыз дейді ұйымдастырушылар. Форумға Қызылорда, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Маңғыстау және Атырау облыстарынан 3000-ға жуық белсенді жас қатысты. Қазір елімізде 100-ден астам мамандандырылған мектептер мен білім беру орталықтары жұмыс істейді. Тек биылдың өзінде 1000-нан астам бала халықаралық байқаулар мен олимпиадаларда топ жарған. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті елбасы қорының атқарушы директоры Әсет Исекешевтің сөзінше, өзінің де елдің де мерейін асырып жүрген жастарды мемлекет барынша қолдайды. Әсіресе ауыл жастарына зор көңіл бөлінеді. Жыл сайын интеллектуалдық турнирлер ұйымдастырылып, мыңдаған баланы іріктеу көзделіп отыр. Балалардың әлеуетін анықтап, олимпиада жеңімпаздары мен үлгілі жастарды қаржылай қолдау жоспарда бар. Бүгінгі марафонның мақсаты жас инноваторды, математик, физик, химиктерді және бизнесмен, спортшылар мен мәдениет саласында жас мамандарды қолдауға бағытталған. Осы ретте ел үміті аясында көптеген жаңа жобалар болады. Ауыл балаларына, дарынды оқушыларға, студенттерге, жас лидерлерге. Мысалы, ауылдың оқушыларға арналған жоба болады. Жыл сайын арнайы интеллектуалдық турнир өткізіп, 1000 бала іріктелетін болады. Ақтөбеден 40 шақырым жерде бұрынғы химиктер қаласы, фосфориттер өндірісінің ірі ошағы болған Алға қаласы тұр. Соңғы 20 жылда елеске айналған қала. Себебін тәптіштеп түсіндіру артық, советтік өндіріс ошақтарының опырыла құлағаны бұл бір емес. Ал біздің уақытта 9 жолдың торабында тұрғандықтан ірі логистикалық орталыққа айналуына әлеуеті жетеді, бірақ айнала алмай отыр. Себебі кәсіпорын аумағында 730 мың тоннадан астам зиянды қалдық, сонымен бірге зауыттан шыққан қалдықтар құйылған 2 шлам жинақшыта 26 миллион тоннадан астам улы зат жатыр. Адам денсаулығына, табиғатқа зияны туралы айту артық. Проблеманы шешуге арналған құны 8 миллиардқа жуық теңгенің жоспары 2 жыл бұрын қабылданса да іске аспай отыр. Мәселенің мән-жайын меншікті тілшіміз Жақсыбек Кемал баяндайды. Бұл жерде кеңес одағындағы ең ірі зауыттың бірі болған. Алайда мына көріністерге қарап, оған сену өте қиын. Өндірістік қалдықтар жүздеген гектарға жайылып жатыр. Көзге көрінген қоқыстың көбі ғимараттардың қирандысы болғанмен, төгілген әртүрлі химиялық қоспалардың қалдықтарын да байқамау мүмкін емес. Кезіндегі зәулім ғимараттардың орнында мынадай үйінділер ғана қалған. Кірпіштердің барлығын тұрғындар бұзып алып, құрылысқа пайдаланған. Оның қаншалықты зиянды екенін ескеріп жатқан ешкім жоқ. Алғадағы Киров атындағы зауыт 30-шы жылдардың басында ашылған. Еліміздің химия өнеркәсібі саласындағы алғашқы кәсіпорын саналды. Уақыт өте келе ол үлкейіп, фосфорлы тыңайтқыштар, суперфосфат, күкірт қышқылы және өзге де химиялық қоспалар шығаратын алып өндіріс ошағына айналған. Кезінде аумағы 300 гектарға дейін жетіпті. Қызметкерлер километрге созылған ғимараттарда жұмыс істеген. Қазір кәсіпорын аумағында 730 мың тоннадан астам зиянды қалдық жатыр. Оның адамдар денсаулығына қаншалықты зиян екені ұзақ уақыт бойы ескерілмеді. Мамандар бұл жердің еліміздегі ең ірі өндірістік қалдықтар орнына айналғанын айтады. Бір соғыстан кейін болған жер сияқты, бір жарылыстан кейін болған деп, әр қопарылып жүретін жер жоқ, сол жоқ. Біраз жер жоқ, зауыттың орны деген. Соның орны солаймен жатыр енді. Талай адамдар да соның ішінде металлом жинап, мерт болғандары да бар, қайтып кеткендері де бар, инвалид болып қалғандары да бар. Рахматулла Құрбанғалиев зауыттың байырғы қызметкері. Ол химиялық қоспалар шығаратын цехта еңбек еткен. Өзі секілді мыңдаған адаммен бірге кәсіпорынның арқасында отбасын асырады, баспанаға ие болды. Ол өмірінің көп бөлігі өткен кәсіпорынның бүгінгі күйін көргенде жан ауыратынын айтады. Мына жерде суперфосфатный цех болды. Үкіметке суперфосфат көп керек еді. Гранулированный фосфат көп адамдар болды. Сол атында еді. Енді қазір өздеріңіз көріп тұрсыңдар не болды. Бәрі қиратты, нетті, темірді бәрін жойды. Мына қарағанда қарап жүргенде өзімді жүрек ауырады, конечно. Баяғы заводтың іші қандай болды. Мұндағы химиялық қалдықтардың қандай зияны бар екенін Арыстан Мамырбаевтан артық білетін адам жоқ. Медицина ғылымдарының докторы бірнеше жылдан бері аймақтағы өндіріс орындарының табиғатқа келтірген зиянын зерттеумен айналысып келеді. Оның айтуынша, өңірде жүрек қан тамыры, асқазан аурулары көп. Токсинді заттар адам ағзасына химиялық қалдықтар тараған жерде өскен өсімдіктер арқылы да тарап жатыр.
Ол отходтардың ішінде енді тяжелый металлы дейді ғой, свинец, кадмий, ртуть, мышьяк, осындай химикаттар толып атыр. Бұл химикаттар енді мынау су болсын, өзен қасында ағып атыр, илек, так, жердің астында жатқан суды бәрін енді бүлдіріп атыр. Мынау это гигиенический нормативтер дейміз ғой, әсіресе бор өте көп болып атыр. Мынау ПДК-мен салыстырғанда 10 есе, 20 есе көп болып атыр. Арыстан Мамырбаев Алға ауданында жүрек қан тамыры және онкологиялық аурулардың асқынып тұрғанын айтады. Облыстың басқа аудандарымен салыстырғанда науқастар саны әлдеқайда көп. Зерттеп қарап шықтық денсаулықты. Мынау үлкен кісілер болсын, кішкентай балалар болсын дегенде так, былай контрольмен салыстырғанда денсаулықтары осы кісілердің алғада тұратын нашарлау болып отыр. Мынау өкпе ауру, жүрек ауру, асқазан ауру, қан ауру өте көп. Біз халықтың денсаулық жағдайын сұрамаққа аудандық ауруханаға да бас соқтық. Бас дәрігер бізде жағдай қалыпты дегенмен академиктің сөзін теріске шығарған жоқ. Бірақ жыл сайын онкологиялық ауруға қанша адам шалдығатынын айтып бере алмады. Алғада 35 мыңға тарта халық болыпты. Оның жартысына жуығы зауытта еңбек еткен. 90-шы жылдары тоз-тозы шыққан кәсіпорынмен бірге шаһардан тұрғындар да кете бастады. Тек соңғы жылдары шағын қала еңсесін тіктеп көркейе бастады. Қаңырап қалған үйлерге қайтадан адамдар қоныстанды. 32 мың халықтан беріде 18 мың халыққа дейін халық саны түсіп кеткен болатын. Содан мына соңғы бір 5 жылдан бері қазіргі таңда 20500 халық тіркеліп тұр. 3900 адам кезекте тұр. Былтырғы жылы деген біз 300 участке жер участкілерін сол тұрғындарымызға бердік. Ендігі үлкен міндет зауыт орнында тау боп үйілген қоқыстардан құтылу. 2017 жылы энергетика министрлігі химиялық қалдықтарды жоюға арналған жұмыс жобасын дайындаған. Ол табиғат жанашырлары тарапынан қарсылыққа тап болды, бірақ соңғылары сотқа жүгінгенмен жеңбеді. Нәтижесінде тазарту жұмыстары жүргізілетін болды. Республикалық және жергілікті бюджеттен бөлінген 8 миллиард теңгеге жуық қаржы 3 жыл ішінде игерілуі тиіс. 2009 жылы сол заводты иесіз деп сотқа беріліп, әкімдікпен иесіз деп танылды. Сол иесіз деп танылғаннан кейін жалпы республикалық балансқа берілді. Мәжілісте қаралды. Қаржы министрлігі өздерінің келісімін берді. Келесі жылдан бастап осы Алға қаласындағы Киров атындағы заводтың қалдықтары жойылатын болады. Бұл жерде әлі де бірнеше ғимарат бар. Олардың барлығы жартылай қиратылғандықтан адам өміріне қауіп төндіреді. Дегенмен жергілікті билік олардың барлығын іске асыру үшін кәсіпкерлерге беруді көздеп отыр. Бұл жерде екі кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Тағы бір кәсіпкер үлкен орталық ашу үшін әкімдіктен жер сұрап отыр екен. Қала басшысы қазір иесі және иесі бола тұра бос тұрған ғимараттарды кәдеге жарату үшін жұмыс істеп жатқандарын айтты. Дегенмен бұл нысандардың бұрынғы зауыт орнында тұрғаны ескерілетін болады. Яғни азық-түлік сақтауға және тамақ өнімдерін дайындау үшін берілмейді. Тек қана өзін прямой назначениесімен қолдану керек. Оғанда ертең деген ашқан кездері уже келісім алады. Ол СЭС-тан, басқа жерлерден де. Ол ешқандай зиянды, сол жерде адамдарды жинап, жаңағыдай продуктовый нелерін істеу, конечно, болмайды. Зауыттан шыққан қалдықтар ондаған жылдар бойы екі шылам жинақтағышта сақталған. Бұл жер бір қарағанда сорға немесе су жиналатын орынға ұқсағанымен астында 26 миллион тоннадан астам улы зат жатыр. Талапқа сай көмілмегендіктен топырақ қабатына, одан су арналарына тарап келгенін экологтар да айтып келеді. Мамандар енді оның да зардабын жоямыз деп сендіреді. Ол үшін қалдықтар секцияларға бөлініп көміледі және улы қоспалардың топырақ қабатына өтпеуі қатаң бақыланбақ. Жан жағына кетпеу үшін сондай замок салынады. Саздан. Сосын екі шыламана кірпітілгеді. Сосын жан жағы түгелдей 2 метр 40 сантиметр болып түгел тікенексіммен қоршалады. Жаңа айтып тұрған бүкіл жоба бойынша шылам жинағыштардың үсті құнарлы топырақтар салынып, үстіне көпжылдық шөптер егіледі. Сонымен қатар бұталар егіледі. Енді осы жұмысты ары қарай
бақылап тұру үшін 8 жерден скважин қазылады. Сол скважиннан мониторинг жүргізіп, проба алып отырады. Осылайша сен қозғалды. Қала жұртының тездетіңдер деуге толық қақысы бар. Алғалықтарды алға алаңсыз қарап, қауіпсіз ортада өмір сүргілері келеді. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Апта. Ақтауда мүгедек балаға дөрекілік көрсеткен тіс дәрігері Ақтау қалалық мамандандырылған әкімшілік сотының шешімімен 3 тәулікке уақытша қамау абақтысына жабылды. Бұл күні шыққанда шығар. Облыстық стоматологиялық орталықтың хирургы Төлеген Мұхамбетов қабылдауына келген баланы тісін жұлуға көндіре алмағасын жұлқылағаны, кәдімгідей озбырлық танытқаны бейнеленген жазба тарағаннан кейінгі жаза. Жаза қолдану барысында Мұхамбетовтың іс-әрекетіндегі ауырлататын және жеңілдететін мәнжелер ескертілді. Яғни ауырлататын мәнжелерге жасөспірім кәмелет жасына толмаған емделуші баланың мүгедек екенін біле тұра қатыгездік пен іс-әрекеттер, яғни құқық бұзушылық жасау болып есептеледі. Өте перспективті дәрігер, ақтап отырарлық, бірақ мына қылмысын біз оны ақтап алып қалмаймыз. Жаңа нарушение трудовой дисциплины, солай жазда статья 64-ші статьямен Еңбек кодексінің жұмыстан босатылды. Жаңа видеосын көрдіңіздер ғой, стоматолог Мұхамбетов елден кешірім сұрап тұр. Жалпы бізде бір нәрсені істеп алып, артынан елден кешірім сұрау әдетке айналдырып барады. Ал жаңағы баланың анасы бүйдеді. Лицензиясынан айырылсын, оны соттатайын деп мен қиянат жасамаймын, бірақ та лицензиясынан айырылсын. Үш күнге қамағанына мен келіспеймін. Лицензиясынан айырылсын да стоматолог болмасын, ондай стоматологтың қажеті жоқ. Театр мен кино өнерінің көрнекті өкілі, көрікті тұлғасы, сұлулық символы атанған айтулы актриса Раиса Мұхамедиярова өмірден озды. Оны алғаш қазақ фильмге атақты Шәкен Айманов алып келген. Өнер жолы да Айманов, Абдулла Қарсақбаев тұсындағы қазақ киносының алтын кезеңіне тап келді. Менің атым Қожада актрисаның Майқанова ролін шынайы ойнаған сонша көрермен мұғалиманы сол Мұхамедиярованың өзі сияқты қабылдады. Сарқырап ағып таудың тасқыны, орманда құстар әсем ән салып, тау менен орман қосылып бірге, табиғат тойын жатыр қарсы алып. Жалпы Раиса Мұхамедиярова десе көз алдыңда көрікті әйел, Бекзат Болмыс, тамаша талант тұрады. Бірінші фильмге түсті, театрда қазақ әйелінің қайталанбас бейнесін сомдады. 90-шы жылдардың ортасына дейін есімі дүркіреп тұрды. Ұлы жазушы Ғабит Мүсірепов жазған Ұлпанды театрда сомдады. Ұлпан секілді шың шығарманың жазылуына себепкер болған осы аяулы актриса екенін біреу білер, біреу білмес. Театр хасылудың көз жасындай мөлдір өнер деп Ғабит Мүсірепов. Театр тағы бір хасылуынан айырылды. Раиса Мұхамедиярова Ғабеңнің музасы болды. Ұлы жазушының ұрпағын жалғады. Ақтық сапарға да сол Ғабең атын иеленген театрдан аттанды. Ауыр қаза. Өйткені шынымен де біз сол кісінің киносын, сол кісінің жасаған образдарына қарап өстік. Қазақтың театры мен киносында сұлулықтың символы бола білді. Ол кісінің дубляждағы еңбегі, ол кісінің дауысының үні, сахнада өзін ұстауы, кадрдағы сымбаттылығы, жалпы өнердегі бір биіктігі өзімен кетті. Мен ойлаймын, таза өнер адамының асқақ бейнесін жасап өтті. Майда шүйдеге араласпады, өсек аяңға ермеді, өзінің биігінде қалды. Иә, биікте қала білудің өзі бекзаттық. Біз сипаттаған Қазақстанның аптасы осындай, келесі жексенбіде жүздескенше, амандық болсын.